жүрсің деймін. Тұрып қой зарядкада. А? Қараса тұрмын, қызарып тұрған жоқпын ба? Қаяқта жүрсің сен? Негізі ше, кейінгі кезде дұрыс зарядтамай жүрсің мені. Былай қараймын, былай қараймын, сен дұрыс зарядтамайсың мені. Мынау жынды ма? Әй жоқ, жай жоқ, дұрыс зарядтамайсың деген не? Ә, өзің чехолыңды шешсең дұрыстап зарядтаймыз ғой. Жоқ, мәселе чехолда емес қой. Ойбай. Шешпей ақ та зарядтап жүрсің ғой, не? Ой, ұстап тұру керек қой кезде. Жоқ, құрсыншы енді. Өзіңде айфонды қарашы, екі жағымен зарядтай береді ғой. Сондай болмайсың ба? Үйренеміз не? Қойшы, мен сенімен ажырасам мен. Ойбай! Мен кетемін. Ой, ажырасам дегенде ақ? Мен ажырасам. Ой, екеуміз көз ашқалы бірге келе жатырмық қой. Сенің бетіңдегі пленканың алғанына дейін мен куәмін ғой. Стилім деген менің универсал. Шақата милетім бар.